Менің аты жөнім Нұрболатов Мейір. 8 жастан бастап атқа шауып бастадым. Сосын 2019-ның аяғында уже Ерболаға келдім. Содан бастап осы 2020-да уже жақсы бәйгеге қатыстым. 2020-да осы Назарбаевтың атымен Астанада елбасы кубогы болған кезде 2020-ның Бақтауырмен аламан бәйге өткен. Қазір жұма сайын шабылдым. Жұма сайын жүлде болып, шүкір соған. Мейірдің енді бұл баланың Оралдың тумасы, бұл шабандоз болып өшірге келді, 5 жыл болды. Бұл бала осы Қарағандыда оқиды, бұл баланың тақымы асыл бала. Шапқан аты ілінеді. Оның кейін шапқанда да тәжірибесі өте мол. Қай жерде қайтып істеу керек, қалай шабу керек, өте бәрін біледі. Мейір үлкен бәйгелерді ұтты, президент кубогын ұтты, осы Қарағанды қаласының закрытиясын ұтты. Көп жүлделерді ұтты, осы жақында болған Қарағанды қаласының ең бірінші рет болған алтын тайын ұттанады. Содан тағы да Сұлтанмахмұт Торайғыровтың 130 жылдығын ұтты. Желге жармасып келе жатыр кәдімгідей. Ал міне алға шықты, соңғы 25 шақырым түйінделетін сәт. Бұл енді Бақтауыр ғой, шіркін ай, 9-шы нөмірдегі. Кішкентай кезімде уже ата-анам уже қарсы болып басында. Содан кейін рұқсат берді шабуға. Үйден уже қашып, сол кезде уже атқа мінетінбіз. Сол кезде Ерболаға келдім, мамадан сұранып. Сол бәйгеге қызығып, сол мама рұқсат берді сол кезде. Уже андай атын жақсы келе жатқан жерде уже қуанасың кейде. Старттан аман шығу бастысы. Бала құламай, ат сүрінбей, аман есен шауып болса, бірінші келе жатсаң қуаныш болады өзіңе. Атқа байланысты, ат мысалға уже асықпай келесе, асықпай соңына дейін ұстап келу мақсат. Сосын уже аттың терлегеннен кейін уже қозғап алдыға шығуға болады. Алды мысалға ат терлеп отырса, енді алдыда отырасың. Енді басқа бәйгелерде тайда уже алдыда болу керек. Тай қысқа неде дистанция. Сол жерде алдыда болу керек басқа. Аламанда ұзақ болады. Артында атын тынықтырып отыру керек. Кейде қорқыныш болады, мысалға старттан құлап қаласы ба, атпен бірге құлайсың ба, кейде сондай қорқыныштар болады. Ал старттан шыққаннан кейін уже нормально болады, уже атқа байланысты. Айгерім деген ат таңатар қолданған, сол уже алып қашып отырады, бас бермейді, басынан уже алып қашып отырды. Соңғы келген кезде уже бір көк ат жабысты, мұзбел деген. Сонымен таласып батқан кезде, Петровқа келген кезде уже таласып батқан кезде атын уже жүрегі тоқтап уже құлады. Сол кезде жүгенді алып жүгірдім. Сол кезде үшінші келдім. Ондай тренер куә болып, мысалы, талып қаласың бір күн. Сол бәйгеде де құлайсыз. Дұқтан сынбау керек атқан. Сол қызықты сәттерінде алдында Балқашта бәйге болды. Сол жерде тайдан қол ұстасып келдік бір үйдің тайымен. Сол қызық. Сосын осы екінші уақытта алтын тай болды Қарағанды бойынша. Сол жерде машина аттым. Осы 2020-да уже қамбарға шаптым. Дулат Байышеваға Қарағандыдағы. Ол кезде мықты аттар келді. Сол жерде 25 километрдан аламанда бәйгені ұтқан. Бас жүлдені елбасы кубогы 5 миллионда.